Көктемнің екінші айы басталғанмен қала әлі де қарға көміліп жатыр. Қар аршитын техникаға дамыл жоқ. Бригадалар күні-түні кезекшілікте. Өткен жұмадан бері көшелерден 5000 текше метрден асатын қар шығарылған. Сәуір айының басталуынан бері қарай 150-ден астам техника жұмыс атқаруда. Түнгі мезгілде және күндізгі мезгілде, көбінесе жолдардың жүру бөлігін тазалау жұмыстары жүргізілуде, а күндізгі мезгілде сонымен қоса алғанда қар шығару жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда қар шығаруға 14 күндізгі мезгілде, 7 түнгі мезгілде бригадалар жұмылдырылған. Арнайы техника бүгін түске дейін Әбілқайыр хан, Әлия Молдағұлова, Нокин даңғылдарында Бөкенбай батыр, Ломоносов көшелерінде қар аршыды. Осы жұмыстар суға кету қаупі жоғары Құрмыш, Мәскеу, Шанхай аудандарында жалғасады. Ең бірінші мезетте бізде жолаушы көліктерін тасымалдаушы жүретін көлік көшелер алдың мезетте тазартылады, содан кейін қосымша басқа көшелерге де тазалау жұмыстарын жүргізеді. Ал 28 басқару компаниясының жұмысшыларына жаяулар жүретін жолдар, саябақтар мен гүлзарларды, көп қабатты үйлердің аулаларын қардан тазарту жүктелді. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік.